Алматы қаласындағы нөмірі 5-ші клиникалық аурухана қабылдау бөлімінде науқастарға көмек көрсетудің электронды жүйесін енгізді. Бұл жаңашылдық науқастардың уақытын үнемдеуге және медициналық көмектің сапасын арттыруға мүмкіндік беріп отыр. Бұл аурухана жақ, бет, мұрын, құлақ, тамақ ауруларын емдейтін еліміздегі үздік клиника саналады. Медициналық көмек көрсету сапасын арттыра түсу үшін қабылдау бөлімінде электрондық жүйе енгізілді. Енді жаңадан келген науқастың ауру тарихы бірден компьютерге енгізіліп, жасаған рентген суреттері мен тапсырған талдау қорытындылары тікелей дәрігердің компьютеріне түсіп тұрады. Сондай-ақ науқастардың жағдайына қарай көмек көрсету үшін 3H жүйесі енгізілді. Бұл жаңа бізге көмек көрсету жеңілдетеді, себебі адамда келген адамдар ешқашан жаңылмастан мына жолақтармен көрсетілген, қызыл, сары, жасыл жолақтармен көрсетілген сол бойынша бірден осы көмектерін алады. Аурухана диагностика мен ота жасау үшін әлемдегі ең үздік медициналық технологияларды қолданады. Білікті дәрігерлер бір тәулікте 70-тен астам ота жасайды. Аурухана портал арқылы Қазақстанның басқа өңірлерінен де адам қабылдайды. Импланты салдырамын деп ауруын шықтырып алған Рахмет Адыров бұл клиникаға сонау Ақтаудан келген. Туған қаласында оған жағына 4 рет ота жасалғанымен жағдайы оңалмаған соң осында білікті дәрігер іздеп арнайы келіпті. Осы араға келіп Серік Аханович деген профессор сол 24 күні кеше операциям жасап, жағыма содан шүкірмін, жақсымын. Науқастарға кеңес беріп, медициналық емнің сапалы әрі уақытлы көрсетілуін қадағалау үшін аурухана басшылығының өзі қабылдау бөлімінде отырады. Тәулік бойы жұмыс істейтін клиника ересектермен қатар балаларға да көмек көрсетеді. Ләззат Ахметжан Оман, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы.